Алматыда 13 адамның өмірін қиған хостелдегі өртке қатысты сот басталды. Қылмыстық іске қатысы бар деген күдікке 2 адам ілігіп отыр. Бүгін басты сот талқылауында прокурор айыптау актісін оқыды. Неліктен қос күдікті кінәлар мойындамайды? Оларға қандай айып тағылған? Араға 1 жыл салып сотқа өткен атышулы процесс жайлы толығырақ алматылық әріптесім Жадыра Омаржандыр қатысын. Бұл аядай ғана сот залында қызыл жалынан қаза тапқан 13 жас жігіттің өліміне қатысты іс қаралып жатыр. Бүгін прокурор Алматыда болған хостелдегі өртке қатысты айыптау актісін оқыды. Іс бойынша күдіктілер қатарында 2 адам. Оның бірі жертөлені жалға алып, хостел жасаған Әділбек Мухамедияров. Ал екіншісі өртке қарсы жүйені орнатқан кәсіпкер Александр Пикельник. Оларға қылмыстық кодекстің 292 бабының 3-ші бөлігі, яғни өрт қауіпсіздік талаптарын бұзып, 2 немесе одан да көп адамның өліміне себепші болды деген айып тағылып отыр. Осылайша прокурор көптеген дерек келтіріп, кәсіпкерлерді өз ісіне бейжай қараған дейді. Имея возможность предусмотреть наступление общественно опасных последствий, безответственно относившись к выполнению возложенными управлениями актами обязанностей по пожарной безопасности, организовал размещение матрасов в коридоре подвального этажа в входных дверей комнат номер 15 и номер 16. Также заблокировал мебель эвакуационный выход, расположенный на первом этаже в районе комнаты номер 8, тем самым устроил препятствие сужающие проектные размеры коридора. Әу баста дүкен болуы тиіс үй-жайды өрт болардан 1,5 ай бұрын ғана жалғалған кәсіпкер онда жөндеу жұмыстарын жүргізген. Сөйтіп өзі жоспарын сызып, хостел етіп жарақтапты. Ал ондағы ескірген тоқсымдар мен дабыл жүйесін Александр Пикельник жасаған. Прокурордың сөзінше өрт қауіпсіздігі жүйесі заң бұзушылықтармен орнатылған. Салдарынан жалын тұтанғанын 3 бөлменің қонақтары білмей, хостелден дер кезінде шыға алмай қалды деп отыр. Дегенмен жұмысымды еш ақаусыз тапсырдым, өзімді кінәлі санамаймын, дейді Александр Пикельник. Не согласен и полностью отрицаю, потому что я хотел бы... Можно я поясню, почему? Наша компания произвела диагностику, выяснила, что пожарные датчики установлены еще были с 2005 года, а их работоспособность по техническому регламенту от завода составляет 10 лет. Это как минимум их нужно было менять, ну, в 2015 году. Мы определили, что они старые, проводка вся была порванная. Мы соблюдали все нормы. Никаких претензий к нам не поступало. Далее мы сдали этот объект. Келесі сот отырысы 28 қазанда жалғасады. Енді оқиға куәгерлері мен жәбірленушілер тарабы сұралмақ. Еске сала кетейік, 2023 жылдың 30 қарашасы күні таңғы 5-те Алматыдағы хостелдің бірінен өрт шықты. Салдарынан 13 адам қайтыс болды. Олардың 4-теуі шетелдік, ал қалғаны жерлестеріміз еді. Жадыра Омаржан, Рашид Жексенбай, Атамекен Бизнес.